Алмагриннің бісі 70 деген мини-барный холодильнигін таныстырамыз, яғни 70 литр. Размеріне келетін болсақ, ұзындығы 45 см, тереңдігі 42,5 см, биіктігі 67 см. Енді ішін ашып таныстыратын болсақ, бұл жерде скрытая ручкасы бар, ашып жабуға қолайлы болу үшін, және де екі стекломен қапталған, яғни ол дегеніміз суықтықтың сақталып тұруын қамтамасыз етеді. Үстіңгі бөлігі, морозильник бөлігі, -18 градуста мұздатады. Ішінде екі полкасы бар, және де осындай бір пластикалық корзинасы болады. Нұсқаулық кітапша, екі кілті және морозильник бөлігін тазалауға арналған пластикалық қырғыш жүреді. Температурный режимін осы жерде өзіңізге қажетті шкалаға қоя аласыз, және де светті өшіріп қосатын арнайы осындай кнопкасы бар, светі жанады ішінде. Біз бұл холодильникқа 1 жылға кепілдік береміз. Бүкіл Қазақстан бойынша сервис центр жұмыс жасайды, хабарласыңыздар.